Женістің 75 жылдығына небәрі 10 күн ғана қалды. Сұрапыл соғыс жастаңдамай барлық еркек кіндіктіні қан майданға аттандырды. Бұл қатарда ақын да, хәкім де, қарапайым шаруа да, тіпті ұстаздар да бар. Солардың бірі өмірінің көп бөлігін білім саласына арнаған Аждар Бакин. Аждар Бакин 1900 жылы Павлодар облысы Май ауданы Майтүбек ауылында дүниеге келген. 16 жасында Аршалыда болыстыққа сайланыпты. Өзінің зеректілігімен, ақылдылығымен жұртшылықты басқара, ұйымдастыра білгендіктен үлкен құрметке бөленді. Болыс бола жүріп, Семейдегі медресені оқып тамамдайды. 1928 жылы Май ауданы Киров совхозында алғашқы мектеп ашып, балаларға білім, тәрбие беруді қолға алып, сол мектептің алғашқы директоры болған. Қазіргі Малай Сара кенті бұрын Киров совхозы деп аталған. Сол жерде соның шет жағынан бір ескі құлап жатқан мешітті жөндеп мектеп орналастырған. Қуғын сүргін жылдары Ресейдің таулы Алтай өлкесіне қарай жанұясымен қоныс аударған. Сол жақта да ұстаздық қызметін жалғастырыпты. 1939-1942 жылдары Семей педагогикалық училищесін сырттай оқып бітірген. 1942 жылы елге оралып, өз еркімен соғысқа аттанады. 1942 жылы Ресейдің Орлов облысының деревняларын азат етудегі шайқасында байланыс ротасының аға телефонисті болып барлау іс-әрекетіне қатынасады. Соғыстағы шайқастардың бірінде қатты жарақаттанып, госпитальге түседі. Жазылып шыққан соң 1944 жылы екінші рет майданға аттанады. Отан қорғау соғысында көрсеткен ерліктер үшін медальмен және Қызыл жұлдыз орденімен марапатталған. Елге оралған соң ұстаздық қызметті қайта қолға алып, 1947 жылы 47 жасында дүниеден өтті. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.